Исам, сіз құрматлы телевизор қараушылар, студиямыз қонақлары, әм ойынымызда қатнашушылар. Қалем тұтқан әрем болмас дей халық мақалы. Қазан Федераль университетінің милли әм глобал медиа шаралары кафедрасы студентлары мұның бір дәлелі. Әйдегіз өздері білен танышы қалы. Қазан Федераль университетінің юғары журналистика мәктәбінің 4-ші курс студенті Алина Юнусова. Шылай оқ, 4-ші курс студенті Алинаның түркімдәші Елгиз Шәкуров. Әм әлігі мәктәпнің 2-ші курсында білім алушы Инже Ғабдуллина. Исән мүсіз? Саулар мүсіз? Біз сіздің білен бүгін біргәләшіп 22 сұрауға жауапын табырға тейш болабыз. Мұна шу шамақлар асында ешірілген бізнің жауаплар. Сұрау яңғырағаннан сұн кім жауапны біле? Шул түймеге баса, кім бірінші болып түймеге баса, ол бірінші болып жауап беру құқына ие. Егер де дұрыс жауап берген шырақта, ол бір бал үшілей. Біздің тапшырубызда қазір тағым бір бонус, шынды яңалық бар. Шушы сұраулар арасында бір сұрауы айырылып тұра әлігі сұрау қызыл білен белгіленешек. Әм әлігі сұрауға сіз дұрыс жауап берсеңіз, 2 бал ұташақсыз. Ойыншыларымыз сізді Татарстан Яңа ғасыр телерадиокомпаниясы әзірлеген бөлекләр күте. Әміне тапшыру ақырында инкуб бал тұплап, жимуш есіміне лайықлы болып табылып, әм супер ұйында да қатнашып, оны да жиңіп шықса, Татарстан Яңа ғасыр телерадиокомпаниясынан түп бөлек автомобильге ябылашақ. Иқтибар экранға. Бірінші сұрау. Сұлдан оңға 5-ші сан. 6 қарифтен тұрған сөз. Хасен Туфанның шығырында түшіп қалған сөзіні табарға керек. Нинди син, кіші туғаным, сәләтлі син, әр бір ижатқа, дүния деген бүйік китапқа, язла бара қызмет юлларың. Нинди син, кіші туғаным. Сәләтлі дейпті айтып бұла. Нинди кіші, деп айтабыз, нәрсеге ие, деп айтабыз айбет, сәләт, екінші түрлі айткенде. Іске түшіріңіз әлі? Талант. Дұрыс жауап, талант. Журналист кіші ол ғымымен ижады кіші бетінде туғанда оқ, шынды ижады болып туғадыр дейп. Әм мәктепте оқығанда оқ, ижат етесің, қаремнің шарлысың. Әм мұнай мен өзім жақсын журналист боларға 9-ші классыларда оқығанда оқ қал еттім. Ләкін аңа қадар мен шындай әдәби бәйгілерді қотнашайдым, өзім хикейлер езайдым, шылай қаремнің шарлыым. Район газетісінде енді өзімнің кішкенегіне болса да езмаларымны бостырып, бұл менің ендедір үміт берейді енді. Бірсінде істе жылай үлік Сабантой газетісі болып шығайды ол, қазір журнал. Онда бәйге иғлан еткенлер еді, әдәби бәйге. Газетада шының жиңгішілері шығыра тиешейді. Қазір мен бетінді мәктептен шыққаш күтіп олдым, бұл сонны, газетіні қорым. Хам жиңгішілер есімдігі арасында менің есімім юғы дейінді. Хам менің көңілім түшті. Ләкін ұл уақытта Сабантой газетісінде еш қабарши тонықлыған берелер еді. Хәм шында күтмегенде газетінің бетлерін оқтарғанда көріп олдым өзімнің есімімні, шушы есімге шушы тонықлыққа ие болғанмын. Хәм енді бұ шылай тоған бір үміт үтергіш берді енді мен журналист боларға. 9-ші класстан түпле қарар қалдым журналистикаға кетерге деп енді. Менімше талантқына жетмей. 1% талантың болса, хәм 99% тырышылығың болса, журналист болып боладыр. Шынке қазір аның заманында шынды бет, сен өзіңіне көрсетті білерге әттейш, сен өзің ерерге әттейш, сенің үшін біреуді әрмей, менің фикірім шынды. Білікті шылайырақ едейінді ол. Бір күші де сенің үшін үшіләмейдіре, кетіріп бермейдіре, тырышсаң өз аяқларың білен. Сан көрем мен ақылса, тырышлық таланттан көбірек болға әттейш. Келесінші ойлайым, шыннан да талант көбірек болға тиештір деп ойлайым. Нешіккіне тырышсаң да, әгер де енді ижат ете алмайсың екен, сенің барып шықмайдыр деп ойлайым мен өзім. Рахмет фикірлеріңіз үшін. Рахмет. Давам етеміз олға таба, иқтибар экранға. Үстен асқа 1-ші сан, 5 қарифтен тұрған сөз. Ол алтын, қаурый, бәллүр бола. 1-ші болып түймеге бастыңшы? Қалем. Дұрыс жауап, қалем.
Әлігі конкурсларда қатнашқаныңыз бар ма? Менің Алтын қалем фестивалінде қатнашқаным бар. Телевидение юнәліші бойынша айды ма. Онда мен ол уақытта 9-шы классларда оқығанымдыр. Телевидение деген сөзіні түшінші ұғымымен білмейдім. Мында тәжірибем жоқ еді. Хәм мен өзім нешіктер негізілемені таптым да Алтын қалем фестивалінің. Хәм шында қызықсынып кеттім. Маға қадар ол тұрда ешкенім де жоқ еді. Хәм әніге айттым да, міне шулай сюжет түріп қуарым әлі өзімше деп, өз білдігімнен шығып, телевизордан неше көрген. Шулай мамадышқа барып, өзіміздің кішкене камера бар еді енді ол уақытта. Шында сюжет түрдім. Хәм жіберіп қорадым шул бір сюжетіні. Өттім. Ондан соң енді шында бордым. Хәм борғаш енді анда бүтінісі де телевидение үлкесінде ішілеген тәжірибелі кішілер. Хәм мен өзімді қойда әлектім, мен ішілемейм онда деп шоққатып үйірдім енді. Анда бүт енді ұйқысыз түндер. Бірінші топқыр шында мен Алтын қалем фестивалінде болдым. Хәм телевидение үлкесінде бірінші топқыр өзімнің адымдарым нақ міне шында отладым. Тоғызыншы сынып баласы үшін бар өзіңнен әбін шығып кетмейсің, кімдер жетәкләп беруге тиіш, кімдер итәргіш беруге тиіш деп кім ол? Жоқ, андай итәргіш мен тәнеге болғандыр енді. Шулай интернеттен табайдым да, нендей ғана бәйге болса да, міне шул мұстақил болғанымдыр енді. Мұстақиллік бергендер үшін рахметлімін енді. Шулай Қазанға істейінде мен шундай зор сумкалар білен шығып кеттім. Министерстволарға шулай бір өзім барып, шулай жүріп қайттым мен. Қыра, айталар бет, журналист ұлтығы шын ит болырға тиеш деп, әй, мен. Сенің шұрыс сифатлар тұру келейін. Сенің ортыңнан іткенні күтіп тұрала керек. Әй, Илдар Аминизамовның бармақларын шулай айтып айта тұрған бар, шулай айтып сөйлей тұрған, ешіктен кіртмесе, терезеден кірерге тиешсіз деп, мен. Шул сіздер ескертті. Сіздер сөйлеп кеттіңіз әлі, бірінші тапқыр қойшан қалем шарлай башладыңыз. Балашақтан жырға да еріп қарадым, биюге ердім 5 жыл, хәмінде шынан түрлі себептер арқасында биюні тоқтатырға тұр келді. Шулай бірсінде отырам, телевизордан Алла Пугачева интервью бере. Енді білсеңіз, оның Элегрек радиосы бар еді Алла есімлі. Хәм ол анда шул радио тұрында сөйлі, хәм әйті, менім де балашақтан оқ радиожурналист боласым келді дейді. Хәм менің мұнда шындай сигнал, радиожурналист кім ол? Мен ойға қалдым, ойлап ердім бірнеше күн, хәм ашықладым өзіміздің ақтанышта журналистика түгәрәгі барлығын. Шул күні ұқ бардым, язылдым, хәм еріп кеттім. Шыннан соң енді ақтаныш радиосы, ақтаныш газетісі, ақтаныш телевидениесі қызметтәшілік кетті. Оның енді Ялқын журналы, башқа мәғлімет шаралары. Мен шулай өзімнен өзіншектер келіп шықтым, енді аны оңышмайда қалдым. Енді Алтын қалем фестиваліне келгенде, мен шул журналистикаға ере башлаған еліні ұқ қатынаштыманда. Шулай ұқ, мен Олина көбік келдім, бір нәрсе оңламайым, бір нәрсе білмейм. 5 жыл әттен қатынаштым, хәм Аллаға шүкір юққа болмады. 5-ші елда мен гран-приға ие болдым. Әсәрін! Ярар, бұлар 4-ші курслар, бұлар үлкеннәр әйімі, бұлар зұрлар бетінде. Сен әлі кішкіне, 2-ші курсқына, әлі сен түгі үтленегіне башлаған шырыңғы деп әйтірге керек. Сен нешек башланды мына бұл? Мен башланғыш сыныфлардан гуманитар фәндерге жіктір үстіндік бердім. Хәм ере башладым татар әдәбиеті бойынша олимпиадаға. Енді башланғыш класстан оқ, анан енді республика олимпиадаларына ердім. Шынан әдәбиет бетінде ол ижат деген сөз. Анда хикеялар да, шығырлар да барысында ижат етерге тұры келді. Хәм шылық Илхамлы қалем деген конкурста қатнаша айдым мен. Ол енді әдәбиетшілар конкурсы. Тек міне нешіктір шылай езіп күні әкіріп кеттім журналистикаға, шылай оқ мәқалелер, шылай оқ район газетісі, шылай оқ ұқтаныш таңнары, анары... Сіз екеңізді ұқтаныштан? Әйе. Күміш қыңғырау, Сабантуй газеталарына енді яза башладым. Шылай кіріп кеттім, хәм журналистикаға түплі аудымны, мен мені ТНВ канал ұздырған, әйдә ТНВ-ға деген конкурста қатнаштым. Финалына өттім, дегенде жеңіп шыға алмадым. Шында мені көріп олды Рәмис Абуй Латыпов, Татар информ мәғлімет агентлығының баш мұхарері ол. Шылай оқ татар журналистикасы факультетін тамамлаған еді? Әйе. Шылай оқ әйттейінді мені әйдәнже бізге яза әлі дейпінді. Мен олар білен қызметтәшілік ете башладым, хәм ұққырға да шылай оқ грант ұтып, Татар информ мәғлімет агентлығы аша кірдім. Мәне, әфәрін! Оқтаныштан келдім. Сізге енді оқтанышының данылықлы шекшегін қазіргі шейткенде бауырсағын алып келдім. Әнелерім пішірі жіберділер оқтаныштан. Рәхмет, рәхмет. Мұнда көштен әшін бір бау. Мен мамаштан келдім. Хәм енді шекшег болмаса да, шынды өз қолларым білен пішірген торт. Өз қолларым білен пішірген
Торт үшін рахмат, хам бір бал. Бек зор рахмат, Алина. Мен енді бір нәрсе деп пішірмедім. Алып келдім сізге китап. Әлгі китапта біздің факультеттің оқытушыларының, хам студентларының фәнни ішлері жиылған. Ләкен алар жеңіл тілде жазылған. Оңа енді мәктеп оқушылары да, студентлар да, шулай татар тілі оқытушылары қолдана ала. Хам енді ол сізге. Бек зор рахмат. Давам етеміз алға таба. Сұлтанға 7-ші сан 5 хәріптен тұрған сөз. Таныштыру үшін жазылған, әйтілген сөз білішме. Әнже? Хабар. Дұрыс жауап. Хабар. Дұрыс. Үстен асқа 2-ші сан 5 хәріптен тұрған сөз, 2 хәріпі белгілі. Ғаяс Исхақының Кәләпушші қыз повесті герои. Кім екен есімі? Әнже? Қамер. Дұрыс жауап, Қамер, дұрыс. Ғалиаскар Камал театры сәхнәләштірді бейтайма, әлігі әсеріні шыннан істі қалды ма? Йоқ, әдәбиет олимпиадасы. Міне, міне, көрдігіз. Мәдени шараларда қатнашасыз ма? Актив бұларға керек студент тұрмышында, біздің университет қысаларында студентлар язылары язы. Зен первокурсникалар өте. Ләкин мені журналист болғанға ма, енді журналист білгенің іші ұлы қуған уақытта оқ ішілі башылайық. Біз мәдени шараларда, мені шушы іш қысасында болса да, еш болабыз театрларда, мәдени шараларының ұқтыртқанда. Театрларда хақын. Езіп шығасың сон қалар қақында, езіздір бетінде, ебет. Журналистикада оқының шынысы көңілі, біз енді түгі оқып қына отырмайбыз. Әлбәтті де контроль ішілер, барысы да бұтан университетлерді әкібік бар, ләкін бізді оқу практика білен өріліп бара. Хәм шоған көресін, дүнияны көресін, кішілер білен тонышасын, хәм енді әлбәтті мәдени шараларда, ол енді республика масштабында болсын ма, район масштабында болсын ма, әлбәтті қатнашырға тұры келе. Яқшы. Дауам етеміз, шераттағы сұрау Сұлтанға 6-шы сан 6 хәріптен тұрған сөз. Сүтінің үстіне жиыла тұрған майлы үліші бірінші болып темеге басты Елгиз, һәм ол? Қаймақ. Әлбәтті, қаймақ. Бүгін күнде студентлар нәрселері ашылар. Тулай тұрақта тұрсағыз, өзің пішірерге тұры келе деген сөз. Тулай тұрақта тұрушылар бар ма? Бар. Мен тулай тұрақта тұрам. Хәм өзімнің түркімдаш қызларым білен бірге тұрабыз, бірге әзірлейбіз, бірге ашылыбыз, барысы да бірге. Хәм енді ең еш бәлге пішіре тұрған ризық ол әлбетті бәрәңгі. Ауылша. Бәрәңгі әлде рейтингінің бірінші орындарында тұра екен студенттер арасында. Сіз қайларда яшайсыз? Біз туғандарда, туғандарда ешеміз опалар білен. Бары бір опалар білен ешесең де енді, әне бары бір қойтқан сайын, сумка-сумка, күштеніншілер түйеп жібере. Ол тулай тұрақта тұрған уақытта, бары бір біз аны енді мені отын ортасына қадар қызлар білен жеткізіп ашы едік, бірі-бірді пішірмейші енді. Ол бізге жете еді енді. Әтиянелерің аңдаймында келмеді ме сенің білен? Келділер. Екі туған сіңілім Мәдине, менің түркімдәшілерім, жандысларым Райле білен Айсылу. Сәлем, қызлар. Хәм біздің білен бірге оқыған, шылайық түркімдәшілерім, қызлар, хәм егітлер. Сәлем, рахмат келгеніңіз үшін. Әйді сізді таныштырып кетігіз әлі, Елгиз таныштырай өзіңіз жанатарларым білен. Менің үшін бүгін жанатарлар. Сенің кафедр біз оқытушысы, хәм журналист Ресим апа Мұлаянова. Әйе. Хәм енді бізнің түркімдәш егітлер, қызлар. Барығызға да сәлем. Әнші таныштыр әлі? Меніңа бүгін жаңа тұрға келділер. Өзімнің түркімдәш қызларым, хәм ең яқын дұстларым деп әйтейм. Рахмат келгенің үшін. Барығызға да сәлем. Әлі де журналистикада, факультетінде, мәктебінде қызлар көбірек ме, оқушылар арасында? Әйе, қызлар көбірек. Бүгінгі күнді неше қызға, неше егіт тұры келе? Біздің түркімде біз 2 егіт, хәм 7 қыз. 7 гіне? Әйе. 7 қыз, 2 егіт, ярар. Сізді? Біздің түркімде 14 кіші, 2-сі егіт, 12-сі қыз. Аха, 2 егіт. Біз егіз бізден бірге оқызыз. Сіз бірге оқызыз, бетелеймі. 12 қызға 2 егіт сізнің. Әйе. 18 қызға 2 егіт еді. Түркім сайын шылай бір әуік қалбар. Сізге орақ тұрғы келген әлі, көресің бұл?
Давам итеп, зедегі шираттағы сұрау. Үстен асқа 3-ші сан 5 харифтен тұрған сөз. Исімі керек. Журналист, публицист. Журналистларының қалемдеші, Отаным Татарстан газетісі журналисты. Алина Тимега баста ол? Риман Ғилимханов. Нәқ шулай! Риман абай Ғилимханов. Ғабдулла Тоқаев фондының президенті. Отаным Татарстан газетісі журналисты. Риман Ғилимханов. Оқытушыларыңыз тұрында сөйлегіз әлі, кімдер оқыта сізіне? Біздің енді міне Елгіз айтып кетті, яратқан оқытушыларымыз, кафедра мүдірі Уасыла абай, шулай оқ Рәсима Памулаянына, біздің оқыталар, шулай оқ өз біздің кафедрада Лейле Рашидовна, Илхам Файлович Фаттахов. Оларға бек зор рахмат әйтесі біз келі, біз кафедрада өзіңізді оқаш білесіздер, енді шынды жылым нәсәбетлер, оқытушылар білен Йоқыннан дұслашып, оралашабыз енді. Әлде Уасыла бейді бінді шасыны? Әйе, яратып Уасыла бейді бінді шасыны. Яратқан күшігіні шайын дәр шасыны бейді, нәйім Уасыла бейді. Дегеректі қойсы фәнлеріні яратып оқиызыз? Бірінші иыларда келгенде, мұндай тарих фәнлерінден тұш, журналистикаға бәйлі фәнлер, ұл әлбетті бізге бек қызақылайды енді. Міне, Миңназым Сафаров та кірейді уақытта, Уасыла бейді шылайық. Алар бізге міне түптен журналистиканың негізлерін үйретілер, әхам бұ уақытта енді ол бізге бек қызықлайды енді. Рәсім апа білен міне істе енді газетада шыққан материалларыны түзетіп, текшіріп, міне шылай өз-біз редактор боларақ сынап қорайдық. Бұл бізге бек қызықлайды, шақсан меңа. Сираттағы сұрау. Үстен асқа 4-ші сан 5 харифтен тұрған сөз. Александр Попов ойлап тапқан. Бірінші болып, інші? Радио. Дұрыс жауап, радио. Оқу бойынша, сіздің қарбіріңіз нендері болса, юнәлішіңіз бар, айымы? Ненде юнәлішілер? Татар журналистикасының шын сәйбәт, бізді юнәлішілерінің қойсын тілесің, шын сайлайласың. Ол енді басма журналистика, газета, журнал, әзір біздің келіп кірді бетінде интернет журналистика, айырым шылайық радио, телевидение, қам башқалар. Қамына татар журналистикасы шын сәбілен айырылып тұра, шынки башқа факультетлар бізнің айырым бар алар. Телевидение, онда международная тұрсы. Әр бірсінің айырым бар, әсізнің? Юнәліші де бар. Әбізнің қойсын тілесің, шын сайлайласың. Сайладығыз мысан? Әлбәтті практиканы қойда өтесің келе, шында өту мүмкенлігі бар біздің факультетті. Мен, мәселен, сен қойда? Қойсы юнәлішін сайладың? Мен түрлі юнәлішлерді өзімді сынап қарадым. Мен шылайық телевидениеде де келіп қарадым. Қазірінде мен Татар информ мәлімет агенттілігінде әшілейм. Хәм көбірек интернет журналистика шул үлкі видеолар білен бейлі үлкіге кіріп кеттім. Хәм онда нәрселер ішлейсің? Енді сіз оңайынан айтып кетем, анда менің өзімнің авторлық проектім бар. Ол Елгіз деп атала. Бұл влог форматындағы татар тіліндегі бірінші проект. Мен анда Татарстандағы қызықлы кішілер, көрінішілер білен кішілерін таныштырам. Шынды жеңіл, ешілерше, заманша влог форматында. Яқшы. Дауам етеміз, алға таба. Сұлтанға 8-ші сан 4 харифтен тұрған сөз. Тұрмышқа ошмаслық ой. Нәрсе ол? Хиял. Хиял, дұрыс жауап. Хиял. Қиялланмаған журналист болмайынды ол. Шынки, Олина алдан оға айтып кетті, ижат кішілері бетін журналисті бәйбет. Қиялларығыз бар ма? Қиялсыз ол кіші қонасыз құштылер бетін. Бәйе. Лекен журналистар алар, бар өртігі алдан айтып сүйлешірге яратмайлар мысал енді, өзлерінің планларынды бәйтегенде. Қиял ол бар өрт шушы үлкейде қолырға, әм қолыққа тоғыры қызмет еттірге деп әйттегені, өзімнің қызметім білен жіктір ердем еттірге. Әкелешесің мұна бұл тұрмышқа ашмасылық ой, мұна ол қиялының тұрмышқа ашмасылық әйбір екен? Бек келеші бітмейм, шынке қиялдан мақсат етіп қойырға бұл. Келешесі келмей, ай ма? Келешесі келмей, ай. Мақсат етіп қойырға мүмкен, әм ол мақсатына әрбетті ершіге мүмкен ол мақсатқа. Шынке шынға ашқан қиялар да бар. Бар. Шылық журналист болу, мәселен, шылық журналистика факультетінде кіру, ол бетінде қашандыр болған қиял. Қашандыр болған қиял? Әйе. Әмі демек тұрмышқа ұшқан. Ләкен шынысы мұқын, бір қиял шыңға ұшқаш, екіншілерін енді ойлай тұрға керек, қам программ ойлай тұрға. Қазір нәрселер ойлап қойдың әнесен? Әйтсәң шыңға ұшмай, мен бек шанаман дейбірге шыңа көрә сір болып қалсын. Сенің де шылық фикірді әмі? Әйе. Мен де әйтерге қорқам өзімнің қияларымны.
Чектер ашануды рейнді ол бәлкей. Бүгінгі бар мұсын бір әргізің қиялтың біле женесі келе, шындай қиял ұлсын елді. Әлбәтті. Ярар, ярар. Женгеш бетінде көңілер көтерілі бет, жырлысы келе. Сізді ижат кішілері барығызды. Әйді, бір әргіз жырға зерләп келмәді? Келдік. Сен жырлайсың ма? Әйе. Әйді, әнжі, әйді. Әнжеп Абдулинаға бір бағыл әлігі жүр үшін. Зұр рәхмәт сеңа. Әбіз дауам етәбіз. Үстен асқан 10-шы сон, 8 қарифтен тұрған ұзын сөз. Тауыш тирбәнішлерін электрик тирбәнішлерге әуірілдіру приборы. Әнже? Микрофон. Дұрыс, микрофон. Әйде сүйлек әзәлі, кім практиканы қоя ұза? Бірінші еларда практиканы Отаным Татарстан газетсінде өте башылаған едім. Не үшін анда? Өзің сойладың? Өзім сойладым, әйе. Хам енді ол дәулет газетсі енді әйбет, шынды абыройлы деп әйтек. Хам менімше, қарбір журналист ең бірінші газеті да өте башылаға тиіштір енді практиканы. Хам қазіргі уақытта мен телевизияға келдім, береге ТНВ-ға. Хам Монзара топшыруында хабаршы болып практика өтем, ішілем береді. Оқызың да үшілесің дәйін бұл үнкінді. Афарин, Елгес. Мен бірінші елімді шылай оқи олқан журналында ұздым. Енді яза тұрған журналист болырақ. Олайна дұрс өйтті, менің де фикірім шынды. Журналистлар енді башта язырға үйренірге тейш. Енді оннан ғана башқа әлкілерге кіріп кетселері яқшы түрде болым. Әйінді бұлынғы күнді екінші курстан башлап, мен дүртінші курсының практикасын мен барысында Татар Информ мәлімет агентлығында ұздым. Енді онда бізнің мүмкінліклер шылай оқ бек зор, язырға да бола, нәрсәрі түсірігі де бола, бүтін түрлі яқылау өзіңі сынап қары аласың, әмінде мен шында үшілем, практиканында шында ұздым. Язу ғына түгіл, демек, микрофон тұтып та үшілесің енді, әйбейті. Әнже? Мені ғран тұтып, Татар Информ мағылмет агентліға аша кірдім дейдім, әм біз анда енді практиканында шында өтерге, шында үшілерге бұрышты деп тұрабыз. Шылай болғаш, бірінші курста, бірінші семестрда, екінші семестрда да, жегі практиканында мен Татар Информ мағылмет агентлігінда үшіледім дейдік, өттім. Хәмінде шыл басыма, интернетта шыға тұрған басыма мақалалар тағдым. Әлі, анан кетерге жеймейм десен кенде. Яқ. Ярар, ұңышлар, қар бірігізге де. Давам етәбіз, ептәшілер, алға таба. Сұлдан оңға 12-ші сон, 8 қарифтен тұрған сөз, фамилиясы керек, татар журналистикасына негіз салушы. Әнже? Флорид Ағзамов. Дұрыс, Ағзамов. Флорид Имам Ахматович Ағзамов. Эх, сіз көр алмай қалдығыз енді Флорид Абиның аның дәрісілерін, көңілі дәрісілерін, түйрен шынды мәғінеге ие дәрісілерін, шын татар жанлы күшейді, бұқары бір студентқа бауаларым деп тұра-тұрған, мен шынды зұр әтті деп әйттісен, ялғыш болмас шынды күшейді.
Орны жәннәтте болсын, мен аны иске алдық. Эбет, орны жәннәтте болсын. Аның үшілерін давам етушілер бар. Флорид Ағзамовны енді әйе біз шынанда өзі біз көрмесек, та оның есімін бізге таныш. Оны енді бірінші курсларда, екінші курсларда, барлық курсларда ештәлер, біләлер. Хәм енді әйтіп кетерге керек, бізнің әлі оқи тұрған бинабызда Флорид Ағзамов есіміндегі мақсус аудиторияда бар. Бинағыз қойда орнашқан? Қазан федерал университетінің түп бинасы янындағына. Түгәлірек айтсақ, ол енді Уникс қаршында бола. Міне шунда біздің барысы да, шунда қойнашып, оқып ятабыз. Бүтін дәрістер де шушы бинада оза ма? Йоқ, түрлі биналарда оза. Бірінші курста оқыған уақытларда, екінші курста дайында, иқтисад факультетінде да. Биік басқышларынан көтеріліп. КФУ деп ертіледі ре, біздің заманда е? Шында да оқырға тура келді. Түп бинада да оқыбыз, башқа қолған биналарда да оқыбыз енді. Лекен бұйыл әліге шушы өзіміздің бинада енді. Хәм дәрісілер, мұна телевидение бойынша да дәрісілер кіре бейдіңді әйбет. Екінші курста да кіре ме, сіз түшірге үйренесіз ме, студияғыз бар ма шушы бинада? Ол айрым факультет боларақ бара телевидение. Хәм біздің бинада Универ ТВ деген студия бар. Ол айрым канал боларақ телевидениеда шылайық шыға, аны қорап білелердір. Онда да шылайық практика өту мүмкінлігі бар. Ол рус тілінде ғана ма Универ ТВ? Міне біз осыған ел бірінші курста оқығанда Яшлер Лайф деген топшыру башлап жібердік. Анда хәм ол татар тілінде шыға. Татар яшьләре тұрмышы, ғөмен татарлар тұрмышы болған актуаль яңалықларына шында рубрикаларға бөліп енді тапшыру әзірледік. Хәм ол біздің Универ ТВ-ның YouTube каналында шықты. Міне бұйыл да ала берсе шәлікні башларға есеп. Кімдер біз башлап жібердік? Бұл бірінші курс студентлары? Бірінші курс студентлары, хәм бізге енді ярдәм еттілер оқытушыларыбыз, ұстазларыбыз, хәм жоғары курс студенті деп айтсам, ол оқыта үшінші курс, ол біздің енді Алина Сусоева, ол бізге куратор болып, әйе, башылап жібердік шыл проектін. Яқшы, рахмет. Сұлдан 10-ға 9-ші сан, 5 қарифтен тұрған сөз. Тілекке ерішуші, қауышуші, дуслаштырушы мәғнәлеріне ие ирад есімі. Алина. Васил түгіл ме? Дұрыс! Нәқ шылай! Васил! Флорид Ағзамовның бүгін күнде үшін давам етуші, шылай бет? Сіздің әтігіз болайынды ол. Васил абы? Гарифуллин. Гарифуллин. Дұрыс! Ол кереде, мұнда. Шул оңайдан әйдәгіз әлі өзінді шақырық әлі біз студия бізнің түріне. Васыз ағыдыш, рәхім етігіз. Бүгінге біздің тапшыруда Қазан университетінің, Қазан федерал университетінің ең ақылы, ең сәләтлі, ең шынды мақсатшан яшләрі, ең ижады яшләрі қатнашады деп айтар едім мен. Олар нәк мұна біздің журналистика жоғары мектебінде білім алалар. Әлікі журфак енді ол. Журфак традицияларын, журналистика факультеті традицияларын шы жоғары мектеп дәуам етті. 60 ел бойына шушы республикамыз үшін, яқын территориялар үшін журналист кадрлар әзірлеп тұрған бик данлықлы мектеп бұл. Һәм соңғы елларда милли кадрлар, татар журналистлар әзірлеуге иғтибар тағында артты деп айтар едім мен. Өзімізге тілектешілік тұябыз. Бұл тілектешілікті бірінші ретте Татарстан Яңа ғасыр телевизион каналынан біз тұйдық. 2 ел ретте енді телерадио компания конкурс ұздыра яшлар арасында, мектеп балалары арасында һәм өзі үшін кадрлар әзірлеуге кірішті. Һәм міне бірінші, екінші курста оқушы студентлар арасында жұшы әйде тайынвыға деген конкурста бәйгеде жеңген біздің студентларыбыз, біз оңа шалтланабыз. Анар енді бұл башланғышқа біздің қошылды Татарстан үкіметі де, Татмедиа агентлығы білен бірлікте мектеп балаларын бик нық сойлап алып, илек аша ұздырып дегенде бәйге иғылан етіп, түрлі редакциялар үшін дәулет өзі төлеп татар журналистларын әзірлеу программасын тұрмышқа ашыра башлады. Міне 2 ел реттен енді біз оның жемішлерін көреміз. Хәм міне біздің кіші курс студентлары шушы программалар аша оқытырған студентлар. Хәм әйткенімше олар бик шундай көп түрлі бәйгелерді жеңген һәр өз районнарының ең алдыңғы, ең ижады яшләрі мен әші біздің жоғары мектепке жиылды. Біз маңа бік шатланабыз, хәмінде татар журналистикасы
үмітлі, шанышлы құлларда деп өлейбіз. Сіздің эстафетіңіз үлпәт, девам түшілер бар. Әмінде біздің ұқтушыларымыз жазған китаплар, дәрісліклер. Сізге бәлкі ішігізді ердем етер келешекте. Әлбәтті. Шушы бүлекіні сізге алып келдік. Зұр рахмет, Басалай. Рахмет. Рахмет. Илгиз Шакуровның 3 балл, Алина Юнусованың 4 балл, Энже Габдуллинының 8 балл. Келесі ярдысына тұтынабыз. Үстен асқа 11-ші сан, 8 қарифтен тұрған сөз, білімлеріні, күнігілеріні іште қоллану. Энже? Практика. Дұрыс жауап. Нәк шулай, практика. Сулданунга 13-ші сан, 8 харифтен тұрған сөз, басылып шыққан әдәбиат. Материал. Нешек? Материал. Материал түгел. Басылып шыққан әдәбиат. Уақытлы басмалар, газет, әліне? Матбуғат. Дұрыс, матбуғат. Дұрыс. Журналистикадан чек үйретілер еді, ол бейт сіздің балағыз, айымы, мәкәлі, ол сіздің балағыз. Нешек енді сіз ол балағызны тошылап қалдырғаты еш қояда болса, сіз мұражағат еткеш олмасалар мәселен, айымы, сіз аларын тудырғаты еш деп, мінашу айтып алматалар еді. Қойларда басылып шыға? Бірінші курста біз, мұна Елгіз білен, бір курста бетінде, келгенде, уақытта бетінде, ғымымен, Хам улақытта біз мені оқытушыбыз Рәсиме Мұлаяновна білен бірге «Туғыз фикір» деген өзі бізінің, түркімі бізінің газетісін болдырдық. Ол башта блог еді интернетті, анан соң біз аны босыма рәуіште де бір-екі топқыр шығарғанымыз болды. Онда шул біз өзі бізінің түркімді кішілер, өзлерінің өзмаларын үліп баралар едейінде, хам қар отына бош мұхарир белгілейдік, мұхарир сөзлер өзіп, ұтыран уақытлар істелі. Туғыз фикір, шынки біз енді туғыз кіші болаған көре, туғыз біздің туғыз фикір. Бұ бізге зор мәктеп болды, өзі біздің практик өте тұрған жерлерді басыла башладық. Менім шол Ватан Татарстан, Йолқан журналы. Көбісінші, хам енді өзі біздің университет қысаларында шыға тұрған Дәрілфінің газетісінде басылғаным болды. Нинди мәкәлілер басылы, нәрсе тұрында язасыз? Мақсус жіберәлерімі сізді шы практика өтетірған орынығыздан? Міне, бар әлі сен шында, шында шара екен, шыннан репортаж алып қайты деп әйтелерімі? Әлбәтті, түрлі материалар бұла. Сен енді редакциядан да жіберірге мүмкіндер, шылай оқы әлі шында мүмкіндікті бар. Өзіңе қызық болған темаларыны ұқтырту әлбәтті хаманда бар. Енді біздің татар кішілеріне, татар халқына бүтінді ұғымымен айткенде шол ауыл темалары, шылайық мәдәниет, қызық деп әйттірейдім, әмінен жектір спорт үлкесін, менімен де әйтіп кетесім келі, әлі бек спорт үлкесінде әлі көмелешірге орын бар. Дұрыс. Мен өзім іскәт үшті, сен әйткеш, спорт тегеш, диплом үшімнің телевидинда спорт проблемалары дегенде, шындай темаға алып, язылған иде диплом үші, шул уақытлар іскәт үшті. Екісіз түнлер деп әйтесім келейін, шул уақытлар. Спорт темасы юк деп әйтсәләр дә, менә шуны күтәрү өстендә эшләргә әлбәттә кирәк. Менә мин үзем язам көрәш турында, барып карыйм, менә редакторга әйтәм, мөхәррирга әйтәм, барыйм әле шунда, менә шунда ярыш була, авыл хуҗалыгы министрлыгы үткәрә, Татарстан чемпионаты, Россия чемпионаты, барыйм әле, языйм әле, фотограф кирәк иде миңа дип сорап алам кай вакыт. Менә аны ничектер күтәрергә инде теләгем шундый. Мин үзем дә әйтеп киттем манзарада хәбәрче булып эшләмәдә инде, һәм анда мин һәр сейшәмбі күнні спорт рубрикасы алып барам енді. Рубрика деп енді шул манзара қысаларында спорт турында сюжетлар. Мәселен? Мәселен, мен бұл атнада шықты Скандинавия юреші турында. Мен анда көбісінше шул юнелішіні ошырға тұрышам. Қойданың білен шығыленірге мүмкін. Хәм өзім шушыны өзімді шығыленіп көрсетем. Ғади шаңғы таяғы ярай маңа? Әлі мақсус не дертеді? Йоқ, мақсус. Міне сюжетіні қораған болсағыз, онда оның түрлерінде сөйлеген едік. Бұш уақытларында нелермен шығыленесің? Шиғырлер ұқыра айыртам, сәхнені айыртам. Хам қазір
сізге тамашашыларға шылай оқ Нығамат Набаевның шығарын сөйлеп кетесім келе. Бек рахатланып тыңлары деп. Ғымыр китабымны альбом кібік қорап шығырға деп берселер, ешлік деген үш түрт бетін ұрылар едім. Әгер көрселер, қошар едім Ирақ жерлерге, ешлігімні салып ерге. Ол қойдадыр бик яқында қолған ауылымның ойлы түнінде фуражкасын қырын салған егіт қызын күтет ирек түмінде. Ишке сыңлы дей бұршылмағыз. Ешлік біту. Ешлік үлгірір. Таң атқанша тирек түбін сақлар. Әттаң білен ішке егірір. Шунды шағым бик яқында түсілі. Қолына сұссам, жетер шекілі. Қолына сұзам дей бір үрілсем, үркітірмін, кетер шекілі. Мен яратам құяш шыққан шағын жерінің үстін нұрға балқытып. Таба алмадым дұслар, ғымрымның ешіліктен де матур уақытын. Тек дүниада бір не қабатланмай, хәр нәрсенің боласызығы. Ешілікнің де, әгер қабатланса, болмас еді бәлкі қызығы. Афарин, рахмет. Бір бал, Алина, сенға. Хәм шыраттағы сұрау. Үстен асқа 14-ші сан 5 қарифтен тұрған сөз. Мүхим мәселелер күн... Нәрсе деп айтабыз? Күн нәрсесінде мүхим мәселелер, Алина? Күн қодағында? Әйе, хәм бұл шырақта? Қодақ. Дұрыс, қодақ. Илгиз, сөйлеп кетелі өзіңнің проектің тұрында. Илгиз Илгизе. Әйе, өнде Илгизу. Менің қайдыр баруым, нәрсәдір сөйлеуімнің аңлата, есімінің башласақ. Влог форматындағы проект, ол бізнің Татаринформ Мәлімет агентлығының YouTube каналында шыға. Ғымман ол үшләне әлбәтті ешләр үшін, чүнкі форматы шындай, заманша. Енді влог деп әйткенде оңларға керек, мен шолай камера тұтасың, хәм барасың, сөйлейсің, көрсәтәсің. Өзіңді көрсәтәсің, хәм нәрсә көргеніңді көрсәтәсің, шолай бет? Ол неше минутлық? Оның шеклері ек, ол темаға қарап. Ол 3 минутта болала, 20 минутта болала түрлі оның уақыты. Әйінді, мен енді қазіран бір елден ортығы шілейм, оның енді 30-ға яқын шығарылышы бар. Тамашашыларға келгенде, кім аны қарай деген сұрау бергенде, әлбәтті ешлер қарай, шылық татар тілі ешлер қарай. Олар мен аязалар, мен аларыны білем, шынсы сейіндірі. Хәм енді оны қарайлар әлі бізнің ұрта ешлердегі опалар, обылар. Нәрселер тұрында, нәрселер көрсеттің шушы шығарылышыларда, соңғылары мәселен? Соңғылары бізнің мұна көптен түгілгіне болып ұзды, Қаптыла Тоқай әдеби музейінде бізнің Бәрәңгі жанашым деген бейрем. Бұшында өзің шәлікілі есімлі бейрем, мен аның есіміне қызығып бардым дүрсіңін әйткенде. Хәмінді ол Қаптыла Тоқай музейінде өткен, шынки Қаптыла Тоқай Бәрәңгі образына өзінің әсерлерінде бетінді мұражағат еткен. Хәм мұна Бәрәңгіге бағышлап, шындай мотор бейрем ұйыштырдылар, шол бейремді көрсеттім. Бәрәңгі жан ашым, идолай бітті бұлінге деген, Бәрәңгі жан ашым деген. Нәрселер ішеділер анда? Анда Бәрәңгіге бағышланған бар нәрсенді ішеділер. Пішірділер, Бәрәңгі пішірділер? Бәрәңгіден пішірілген ең зор резықны пішірділер, әйе, шылай оқ. Бәрәңгіден пішірілген башқа резықлар бойынша мастер-класслар болды. Бәрәңгі әршерге үйреттілер. Балалар үшін Колорадо құңғызы қан Бәрәңгі болып, анда ойыннар, шылай оқ түрлі аппликациялар ішілеу алар үшін болды. Концерт номерлары, Бәрәңгі тұрында жырлар, шығырлар. Хәм енді әлінде башқа милләт кішілері де қатынашты. Хәм мұның тұрыда, демек, сенің влогтан көріп біліп бола. Неше табырғаны? Ютубқа кіресіз, Илгиз, Илгизе деп жасағыз, бүтін шығарылшылар келеді шығар. Оңышылар, Илгиз, рахмет, оңышылар. Әйдегіз, шараттағы сұрау, сұлдан оңға 19-ші сан 5 қарифтен тұрған сөз. Спорт ойынларында туп, шайбы, шарны бәріп кіртуден сақлана тұрған ұрын. Әнже. Бір, екше, үш, ек. Қапқа. Қапқа, дұрыс жауап. Журналистика факультетінде оқушыларының, көптен енді оқып тамамлағандарының да ебет, бар бик матур бір күз күні өткерілі тұрған шарасы традициясы. Ол сақлана ма? Әлбетті. Әлбетті сақлана. Селя Гүзәл, нешілісіз сіз анда? Біз анда традиция бойынша орманға шығабыз, еңғырлы хауа тұрышы болуына да қорамастан, дүбез яқларына.
Хам харьялны шығуға да қорамастан, біз ғадеттегі ше одашабыз орманда. Табалмыша бір-бір өзіне ентігі бітәбіз. Осылай бұлға тиеш. Ең қызыға шындадыр енді олмағай. Неше сіз айырым келесіз мұны енді, бұтыныңыз бірге электричкіға түйеліп, билет алмайша вагонна вагонға шабып, балай бармыз. Сонға қалған уақытларда бұлай енді, шынки міне біз 4-ші курс, 4-ші курс мұны ұйыштырғаш, ол 1-ші келіп, шында енді қалғандарын күтіп тұрға дейш. Хәм... Елда Василовый қорбызын алып келемі? Әйе, традиция соқлана. Қорбызын ел сайын Василовый алып келе, хәм бұйылда алып келер деп үмітлігім қолабыз. Нәсенің ғибарет, нәсе үшін ұйыштырла? Бұл бірінші курсларына қабыл ету, яғни бағышлау деп аңларға керек әлігі шараны. Шылай ғойынды ол жиылышу, нендедер көңілешу, бірге сүйлешу шарасы. Хәмінді біз анда мұна 4-ші курс, бірінші курслар үшін аны әзірлей, түрлі сынаулар өткереді. Сынаулар? Мәселен, бір сынауына айтып кетерге боладыр енді, түрлі стаканларда мақсус ішімліклер, онда енді тұз бұлғатылған бұларға мүмкін, бұлғатылған бұларға мүмкін, шол кетчуп, бұрыш, бұрыш, шоларыны ішсен, сен журналист бұларға қобыл етілгенсің дегенін аңлата. Әлде тәмі ауызда тұра, әлігі шымдарының, хәм шолай ұқ түрлі сынаулар, түрлі ойынлар. Ең мақыны әлі қолған, мұны сізді зүрфет келесіз бет, енді қолған иларда оқып шыққан, енді абыройлы журналистларда біз келіп, біздің білім бірге көңіл ашалар. Мұны 2000-ші елдан берілі, өзім ұқырға кірген елдан берілі, екі тапқыр қолдырырға тұру келді шушы шараны, қызғанышқа қоршы. Лекен мұндан соң енді қолдырмас қайдесе, шақыр қызғына. Келіштік. Дауам ете біз алға таба. Үстен осқа 15-ші соған, 5 қарифтен тұрған сөз. Кино картины көрсетілі тұрған оқ тұқыма. Экран. Дұрыс, Елгес. Экран. Дұрыс. Сұлдан оңға 21-ші соған, 6 қарифтен тұрған сөз. Газеті журналларда бұй-бұй түшкен текст. Әнже? Йоқ. Бағана? Бағана, дұрыс жауап. Сұлдан оңға 16-ші сан 4 қарифтен тұрған сөз. Білесіз мекен, Россия матбуғаты күні. Сан бұ. Ғинвар айының нешесінде өткерілі, әлігі бәйрем. Әнші? 13. 13, дұрыс, 13. Үстен асқа 17-ші сан 5 қарифтен тұрған сөз. Қызыл білен әйлендіріп алынған, демек, бұл сұрауға жауап берушіге 2 бал беріләшек. Массы көлем, мәғлімет шаралары бұларақ матбуғат, радио, әм телевидение, ол декабристлар ұрамына ерейсіз, бетінсіз декабристлар ұрамы 2-ші ертқа ерейсіз, әймі? Әнже? Союз тұры келмей. Түгіл, түгіл. Идәрі. Идәрі, түгіл. Сізнің кафедрығыздың да есімінәрін іске түшіріп. Медиа. Неше? Медиа. Медиа, Елгес. Шушы жауап, сен екі бал алып келе. Шатлықтан неші дейбіз? Жырлығым, ләкен іштенгіне. Әйінді бүгін мен сіздің қоршығызға жырларға шақырдым өзімнің дұстымна, Йоқташымна. Біздің енді оқтанышта бітейтәлер, елқау күшілігіне талантылы түгіл деп, әмінді Ләйсән Басырова сіздің үшін қазір бір матур жырым білейді. Әйдәлі. Сен ұраны юланы, мен ұрыман, әзлеріңе түген күз нұрам. Сен сұлаған язна мен сұлы. Oh, yeah.
Илгизге бір бал, әлігі күштен әші үшін рахмет. Хәм біздің үш кіне сұрауға жауап табасы қалды. Сұлдар оңға 20-ші сан 5 қарифтен тұрған сөз. Мен сізге көрнікілі тотар кішілерінің фамилияларын оқиым. Аларыны бір есім бірләштіре. Қойсы есім екен? Харис. Әйе, Алина? Ринат Харис. Ринат, дұрыс. Ринат, Харис, Тажиддинов, Акчурин, Ибрагимов, Аюпов. Ринат есімді бірләштіре. Үстен асқа 18-ші сан 5 қарифтен тұрған сөз. Синонимы керек. Қорар, қонун. Нәрсе ол? Алина? Закон. Дұрыс. Закон. Әшілайда біздің масса көлем мәғлімет шаралары журналистика ол? Нешенші хакимет. Дүртінші хакимет. Кеттік. Сұлдан оңға 22-ші сан 6 қарифтен тұрған сөз. Сонғысы. 6 қарифтен тұрған сөз. Фамилиясын білерге керек. Татарстан журналистлар бірлігі рейсі. Әминов. Дұрыс жауап. Ильшат Юнусовның бірінші орын басары журналистлар бірлігінде. Ол Васил Абиғариф Оллин біздің білен мұнда. Сұл айтып. Біз барлық сұрауларға да. Әйтесі келген еді, ТНВ-да үшілеген кіші боларақ. Ильшат Юнусұлы Әминовқа, қам Яңалықсыр телерадио компаниясына, татар журналистларына мұна шынды жерлік тудырғаны үшін, ижады яқтан өмсірге ердем еткен үшін бек сұр рахмат етесі келі. Әфәрін. Кім көплі бал көплі әйдегіз? Илгиз Шакуровның бүгін 8 бал. Алина Юнусовының 10 бал. Хәм Әнші Ғабдуллинаның бүгін 11 бал. Илгизді күшілі алқышылар білен шақырыға әлі біз студиумыздың түріне. Мұна сен ашар. Әбет, шушында саласында шиыртәсін. Қойсы санғатшы, шул сандағы бүлек сенеке. Икі саны, әм икі саны астында бізнің. Компьютер қаршында ұзақ отырға тұры келесең ашылай бейт. Ұл влогларын үшілегенде, монтаж үшілегенде, башуатқыш тапшырылынан Татарстан Яңғасыр телерадио компаниясынан естелікке электр шайнығы тәмлі-тәмлі шайлар ішерге ясын. Рәхмәт. Мені білген, енді бүгінгі тапшыруда мені көрген барлық кішілерге сәлем. Рәхмәт, Илгиз. Әм күшіл қыштарына Алина бізді шақырабыз біз. Алина, айда сенің біленді. Сынап қарай қалы. Нинди бүлек түшер екен сеңа? Ой, ой, ой! Мені мұнда елмайлар бар еме? Сеңа сайлап алы мүмкінлігі? Крошқы сайлым. Шықыр мұ? Шықыр. Шай ішкенде башуатқыш тапшыруын? Иске алыр. Иске алып, тәмлі шайлар ішерге. Әс, бірге оқыз бүйт. Шайынық бар. Шуны ойлап. Шуны тұтып, барасың Илгиз янына, әм тәмліп біргелешіп шай ішес. Башуатқыш тапшырымдан естелік кәсіңа. Мен барлық тұстарыма, туғанларыма сәлем етесім келі, әм шылай оқ өз біздің кураторыбыз, Резиде Лұқманынаға да бек зор сәлемдер. Зор рахмет. Рахмет. Әм тапшырымыздың жиңілшісі үнжіні шақырамыз күшілі алқышылар білі. Башуатқыш тапшырымдан бүлек. Мультиварка. Бу синеке. Хәм біздің бар бейтәлі супер ойын деген үліші де? Бұлғанына шықыр етіп тұрға ойлайым. Хәм машинаны тіге әйтіп өткенше мақсат қайленірдей қиял етіп көне қабыл өтем бойылы. Шыл. Яқшы, иқтияраң. Зұр рахмәт, әнші? Барлық олдашларыма, әтеніме, дәуәніме, опама, қам әлбітті енді барлық дұстларыма зұр сәлемімді жеткірем. Рахмет. Әйді ұзатып қоям өзіңді.
Құрметті телевизор қараушылар, шының білен біздің башуатқыш тапшыру ақырына яқынлашты. Көргенігіше, бүгін бізді үмітлі шын татар журналистлары, бұлашақ татар журналистлары деп әйтмейм. Енді қазір татар журналистлары қатнашты ұңышылар сізге. Әр біргізге де келешекте ТНВ каналынан, татар тілі радиолардан, татар басмаларынан әлігі ұйыншыларымыздың мәкәлелерін, репортажларын, тапсыруларын көрірге яссын. Сау болығыз, келесі шығышылар әңілер.